Ақшқа кіру үшін Панама мен Колумбия арасындағы қауіпті джунглиді кесіп өтетін заңсыз мигранттар бұл рекордтық көрсеткішке ие болуы мүмкін. Бұл туралы Біріккен ұлттар ұйымының босқындар жөніндегі жоғары комиссарының орынбасары Келли Клеменс мәлімдеді. Дариен алшақтығын кесіп өтетін адамдардың санына келер болсақ, ол өсе береді. Егер бұл қарқын жалғаса берсе, бұл Колумбия, Панама шекарасын кесіп өтетін адамдар 2022 жылмен салыстырғанда әлде қайда көп болады. Дариен алшақтығы орталық және оңтүстік Америка шекарасындағы даммаған аумақтық үлкен бөлігі. Үкімет деректері көрсеткенде, биылғы жылдың алғашқы 4 айында оның қиылысу саны 6 есеге артты. Соңғы апталарда бұл аймақта мигранттар аз болды. Алайда адамдарды қауіпті саяхатқа итермелейтін дағдарыстар тоқтамайды, дейді Клеменс. Адамдардың қоныс аударуының, отбасыларына сұрам алуының және басқа жерде жаңа өмір бастауға тырысуының себептері өзгерген жоқ. Бұл зорлық-зомбылық пен қудалау. Көптеген адамдар жақсы өмір іздеуде. Клеменс өткен аптада Вашингтон, ақш Мексика шекарасында жаңа ережелер енгізгеннен кейін мәлімдеме жасады. Олар заңсыз қиылыстардың санын азайтуға арналған. Оларға сәйкес мигранттар қосымша арқылы офицерлермен кездесуге жазылу керек. Олар сондай-ақ қорғаныс үшін ақш шекарасына барар жолда өткен елдерге жүгіне алады. Егер олар мұны жасамаса және ақшқа заңсыз кіргенде ұсталса, оларға 5 жыл бойы заңды түрде қайталауға рұқсат етілмейді. Басқа бұзушылықтар үшін олар түрмеге жабылады. Бұл екі кішкентай посумға ветеринардың көмегі қажет. Және олар дұрыс жерге жетті. Олар жабай табиғат қарналған жылжымалы клиникаға келінді. Ол Сиднейді аралап, күн сайын ондаған науқасқа көмектеседі. Ветеринарлар құстарды, жануарларды және бауырымен жорғалаушыларды емдеуге мәжбір. Мәселен, бүгін жабайы үйрек, содан кейін жүкті теңіз жыланы тексеруге келінді. Болашақ ұрпақтың денсаулығын қамтамасыз ету үшін оған ультрадыбыстық зерттеу жүргізіледі. Мен емдеген жануарларды және оларға күтім жасайтын адамдарды жақсы есімде сақтадым. Олар баған тәлімгерлерді жабай табиғатқа қалай жіберетін туралы бейне жазбалар жібереді. Бұл мені қуантады және лайықты жұмыс істеп жатқанымды түсінемін. Бұл емхана қайырымдылық болып табылады. Онда ерікті ветеринарлар жұмыс істейді. Қазір олардың 8-і жұмыс істеуде. Жақында оларға тағы біреуі қосылуы мүмкін. Қайырымдылық 97 жылы Аустралияның жабай табиғатын емдеу мақсатында құрылды. Ақша жинап, мобильді ветеринарлық клиниканы жабдықтау үшін бірнеше жыл қажет болды. Енді мұнда рентген, ультрадыбыстық, қан анализі және басқа зерттеулер жүргізуге болады. Егер біреу жараланған жануарды тапса, онда ветеринарлық клиникаға барып, негізгі көмек ала алады. Бірақ бұл жағдай үй жануарларына арналған ветеринарлық клиникалар үшін өте қиын болуы мүмкін. Жаңа оңтүстік Уэльстің қоршаған ортаны қорғау департаментінің мәліметі бойынша штатта жыл сайын 90 мың қорғалатын жануарлар жарақат алады және ауырады. Орман өрттері де үлкен қауіп төндіреді. Біз жабай жануарларға көмектесу үшін күнделікті жұмыстарды орындап қана қоймай, сонымен қатар дала өрттері, су тасқыны, циклондар және қалыптан тыс жылу сияқты табиғи апаттар кезінде жақын болғымыз келеді. Елде жануарлардың 200 мың түрі бар. Олар сүтқоректілер, құстар, бауырымен жорғалаушылар, қосмекенділер және жәндіктер. Олардың көпшілігі Австралияда мекендейді. Нью-Йорктегі осындай түрлі түсті мыңдаған шеру жыл сайын 20 жылдан астам уақыт бойы өткізіліп келеді. Бұл Фалун Дафаны жетілдіру тәжірибесінің жақтаушылары. Қаланың дәл ортасында түрлі түсті платформалар қозғалады. Тяньго оркестрдің орындауындағы салтанатты музыка шырқалады. Ол шеруді басқарады. Фалун Дафа алғаш рет 1992 жылы 13 мамырда Қытайда көпшілікке таныстырылды. Тәжірибе бүкіл әлемге тез таралды. Ол тегіс медитация жаттығуларын, сондай-ақ принциптерін қамтиды. Ақиқат, мейірімділік және шыдамдылықты насихаттайды. Дүниежүзілік Фалун Дафа күні дәстүрлі түрде осы күні әлемдік әртүрлі елдерінде атап өтіледі. Мен 9 жасымнан бері білетін досым бар. Ол жаттығуды бастаған кезде мен үлкен айырмашылықты байқадым. Ол әлдеқайда сау көрінді. Терісінің түсі де жақсарды. Бұл маған қатты әсер етті. Бразилиялық Фредерико досымен бірге Фалун Дафамен айналыса бастағанда ол да жақсы жаққа өзгергенін айтады. Мен әрқашан өте мазасыз болдым. Менде депрессия белгілері болды. Бәрін тастадым. Денсаулығымда ешқандай проблема жоқ. Өзімді бұрынғыдан да сау сезінемін.
Жанның принциптері бойынша жетілуі ақиқат, мерімділік пен шыдамдылық Ченьянға отбасында тыныштықта болған көмектесті. Мен бұрын анаммен жиі дауласатынмын, бірақ Фалун Дафамен айналысқаннан кейін мен осы принциптер бойынша әрекет етуім керек екен түсіндім. Яғни шыдамды болуым керек. Әрине, мен оған мерімділік танытта бастадым. 5,5 жыл бұрын мен ұлымнан айрылдым. Өмірде сіз мұндай үлкен қайырымдылықты сирек кездестіресіз. Бұл жерде мен шиеленістен арылдым. Бұл керемет. Оларда мейірімдік пен шыдамдылық деп жазылған плакаттар бар. Мен бұл принциптерге өте сенемін. Сондықтан маған бұл өте ұнайды. Чиру сонымен қатар Қытайда 1999 жылдан бері жалғасып келе жатқан қуғын-сүргін туралы баяндайды. Қытай Халық Республикасында Фалун Дафа жақтаушылары түрмелерге жіберіледі және тіпті органдарды күштеп шығаруға ұшырайды. Олардың өз ойларын білдіруі тірі және жазықсыз адамдардан органдарды алуға наразылық білдіруі өте жақсы. Қытайда Фалун Дафаның қуғын-сүргінге ұшырағанын білу қызықты болды. Бұл туралы көбірек білеміз деп үміттенеміз. Олардың айтқандары жақсы, адамдарды қызықтырады, оларды қосымша ақпарат іздеуге итермелейді. Айта кетелік, шеру Нью-Йорктегі Қытай консулдығында аяқталды. Помпей археологиялық саябағында ғалымдарға шамамен 2000 жыл бұрын болған табиғи апатты одан әрі зерттеуге мүмкіндік беретін екі қаңқа табылды. Адам қалдықтары суретшілер үйінен жұмыс үшін алынды. Олар 50 жастағы ер адамдар болған деп болжануда. Бірақ олар Везувийден лава, күл және ыстық газ ағынынан емес, жер сілкінісі салдарынан қаза болған. Бұл жағдайда өлім атқылаудың соңғы фазасынан және пирокластикалық ағындар мен өте ыстық күлдің келуінен туындаған жоқ. Мұның себебі құлау. Біз жәбірленушілердің қабырға бөліктерін көреміз. Олардың атқылау жер сілкінісінен туындаған бірнеше сынықтары бар. Помпей Неапольден оңтүстік шығысқа қарай 23 шақырым жерде орналасқан. Атқылауға дейін мұнда 13 мың адам өмір сүрген. Катаклизм біздің заманымыздың 79 жылы болған. Оның қуатын бірнеше атом бомбалардың шығарылысымен салыстыруға болады. Археологтар қала халқының 15-20% қайтыс болды деп санайды. Көбісі кратерден күлдің, тастардың, шаңның және лаваның астында қалған. Сонымен қатар соңғы 2,5 ғасырда қазба жұмыстары кезінде 1300-ден астам құрбан табылды. Бұл жұмыс кеңістігі болды. Амфоралар, тамақ дайындауға арналған кастрюльдер секілді көптеген заттарды тапты. Олар әктаспен де жұмыс істеді. Қабырғаларды сылау үшін қолданылатын су амфоралары болды. Айта кетелік, Помпей 16 ғасырда табылған ежелгі қала. Содан бері мұнда қазба жұмыстары жүргізуде. Жақында Еуропалық одақ жобаға 100 миллион еуродан астам қаражат бөлді. Кот-д'Ивуар тұрғыны Вивиан Куами 17 жасында какао ағаштарына ғашық болды. Содан кейін ол какао бұршақтары өмірінің бір бөлігіне айналды деп шешті. 2021 жылы ол шоколад фабрикасын ашты. Менің мақсатым Кот-д'Ивуарда жасалған шоколадқа құндылық қосу. Кот-д'Ивуар какао бұршақтарын өсіру бойынша әлемде көшбасшы болып табылады. Олардың басым бөлігі экспортқа шығарылады. Дегенмен шоколад өндірісі қосымша табыса келуі мүмкін. Вивиан мұндай мүмкіндікті елеусіз қалдырмауға шешім қабылдады. Мен Италияға какао бұршақтарын дайын өнімге айналдыруды үйрену үшін бардым. Қайтып келгенде чоковый дүниеге келді. Шоколад бөтелкелерінің қаптамасы Кот-д'Ивуардың көрнекті орындарының суреттерімен безендірілген. Тіпті елдің географиялық картасы түріндегі шоколад та бар. Сондықтан Вивиан басқаларға туған жерінің сұлулығын көрсеткісі келеді. Маған ұнайды. Мен Кокуи компаниясына және оның иесіне алғыс айтам. Ол өте жас және қазірдің өзінде Кот-д'Ивуарда шоколад жасайды. Зауытта Вивианнан бөлек тағы 5 адам жұмыс істейді. Жылына 2 тонна какао бұршақтары өңделеді. Шоколад Абиджандағы дүкендер мен сауда орталықтарында сатылады. Қазір шоколадшы бизнесін кеңейткісі келетіндіктен инвесторлар іздестіруде. Перудың батысындағы Мирафлорес аймағында 4000 жылдық ғибадатхана табылды. Көне ғимараттың қирандылары Чанкай өзенінің төменгі аңғарында орналасқан. Археологтар культтік діни рәсімдердің белгілерін тапты. Ғибадатхананың артқы қабырғасында сатылы крест чаканы орналасқан. Оңтүстік Америкадағы үндістер бұл таңбаны ежелден қолданып келеді.
Өте маңызды өйткені бұл чакана ант тауларында табылған ең көне толық кескін болып табылатындағы мәдениет пен діни дәстүрлердің ерте заманнан бері осы нышанмен байланысты болғанын көрсетеді. Ант чаканы өте сирек кездесетін олжа. Негізінде мұндай крестің әрбір төрттен бір бөлігі төрт қадамнан азырақ бес қадамнан тұрады. Олар жеті баспалдақ шаканды да тапты. Бұл символдың мағынасына қалай түсіндіруге болатыны белгісіз. Қазір Перудегі ең көне өркениет Нуартечико мәдениеті болды. Оның өкілдері керамикалық бұйымдарды қалай жасау керектігін әлі білмеді. Бірақ олар керемет сәуле құрылымдарын салды. Малибу Барви кафесі Нью-Йоркте, дәлірек айтсақ, тарихи портында бір нүктесін ашты. Мұнда сіз Барби аксессуарларының фонында үлкейтілген масштабта суретке түсіп, құмда ойнай аласыз және әйгілі аспаз Бекки Браудының мәзірінен тағамдар жей аласыз. Ең бастысы, мұнда барлығы дерлік ашық және қызғылт түсті. Біз жай ғана лезет аламыз. Бұл менің енем мен анам, ал менің мынау сұлу қызым. Біз жақсы уақыт өткізіп жатырмыз. Барбиді жақсы көреміз. Сәлем айтыңыз. Бірінші Барби маған 1963 жылы сатып алынды, содан бері мен бұл қуыршаққа өсіп болдым. Малибуда ашылған уақытша Барби кафесін көргенде қатты қуандым. Немеремді осында келуге шыдамадым, бірден келдім. Бүгін менің туған күнім. Біз мұнда тойлауға келді. Қызым Барбиді жақсы көреді, сондықтан мен оны осы кафеге әкелуді шештім. Құм жақсы, ойнағым келеді. Жоқ, мен өмірімнің соңына дейін осында отырғым келеді және барлық барбилерге ие болғым келеді. Өзім қалаған жерге барғым келеді. Жоба авторлары келушілерге шектеу қойылмайды дейді. Біз Барби әлемін сіздің барлық бес сезіміңіз арқылы өмірге әкелгіміз келді. Жанасу, иес, дәм, көру және тағы басқа. Бізге жаз, отбасылық және көңілді атмосфера ұнайды ересектер де. Мәзірде көптеген қызықты және дәстүрлі тағамдар бар. Олардың арасында гамбургер, бурито және көкөніс салаты ұсынылады. Мен мұнда келгім келді, өйткені мен Барбиді қатты жақсы көремін және сүйікті түсім қызғылт. Бұл тамаша, Калифорнияның жағажай атмосферасына өте қолайлы. Керемет жаз мезгілі, әсіресе Барби фильмінің шығуымен қызықты тұжырымдама өте керемет. Кафе аптасына 7 күн 15 қыркүйекке дейін жұмыс істейді. Оған апта сайын 8 мыңға дейін адам келеді деп күтілуде.